Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге тағы да Диас Базарбай. Бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз соғыс жайлы. Әзербайжан мен Армения тарапынан болып жатқан соғыс, яғни қақтығыстар, Қарабақ дауы, және бүгінгі блогта сол жайлы айтатын боламыз. Ендеше кеттік. Достар, мен барлық комментарийді оқимын. Сіздердің әрбір жазып отқан пікірлеріңізді, әрбір жазып отқан жазуларыңызды, әрбір қолдарыңызбен теріп отқан жазуды, яғни комментарийдің барлығын оқимын. Сол комментарийлардың ішін ақтарып қалғанда көп адамдар, мысалға пайызбен алып қарайықшы, 30-70% адамдар барлығы маған Адикустан көшіріп алғансың деген әңгіме айтып жатыр. Достар, білем, Адикуспен ойым бір келіп жатыр, бірақ бұл менің Адикустан көшіріп алғаным емес. Мен осы TikTok құрбандары деген рубриканы Адикустан бұрын шығарған. Міне, сенбесеңіздер қараңыздар, Адикус менен кейін шығарған. Мен бұл TikTok құрбандары рубрикасын мен Адикустан бұрын шығарып, бұрын ойландым. Бірақ Адикустың подписчигі, оның рейтингі көп болғандықтан, ол менен бұрын видео шығарып, менен бұрын осы видеоларды талқылайды. Бірақ мен кейіннен бар талқылаған өзінде Адикустың сөздерін айтамын. Себебі неге? Мен айтайын деп жатқан сөздердің барлығын Адикус айтып қояды. Оның өйткені подписчигі көп, оның қасындағы адамдар көп, бірлесіп істейтін адамдары көп оның. Сондықтан ол видеоны бірінші шығарады, яғни көптеп видео шығарады. Ал мен жаңадан бастаушы болғандықтан мен блогермін ғой. Мен жалғыз өзім монтаж жасаймын, жалғыз өзім видео түсіріп, жалғыз өзім барлығын превьюді да жалғыз өзім жасаймын. Сондықтан достар, бұндай сөздердің ешқандай керегі жоқ. Ендеше бастайық. Даулы Қарабақ. Барлық әлем дәл осы Қарабаққа қарап отыр. Бұл жағдай немен аяқталады, немен бітеді. Яғни бұл қақтығыстың басталғанына бір ай болды бүгінмен. Бүгінгі күнмен бір ай болды. Яғни Әзербайжан мен Армения бір ай бойы әлі қақтығысып келіп жатыр. Қаншама адамдар, қаншама жазықсыз адамдар кетіп жатыр. Жалғыз әскерлер ғана өліп жатқан жоқ, ол жерде қарапайым халық та өліп жатыр. Неге? Өйткені қақтығыс одан самай ушығып барады. Екі жақтың айтуы бойынша біреуі Әзербайжан жамандайды, біреуі Арменияны кінәлайды. Бұл жерде барлығын ақылға салып шешу керек. Өйткені 30 жыл бұрын тура осы Даулы Қарабаққа Ресейдің қатысуымен бұл барлығы тоқталған. Бірақ қазір Путин бұған ешқандай қарсылық немесе бұған тікелей араласып отқан жоқ. Өйткені бұны егерде бұған араласса, ары қарай Түркиямен немесе басқа да мемлекеттермен үлкен соғыс басталуы мүмкін деп ойлаймын. Өйткені қазіргі кезде бір нәрсе тұтанса, барлық әлем тұтанып кетейін деп тұр. Барлық әлем бір-бірін қолдап тұр, бір-бірімен ары қарай итермелеп тұр. Яғни үлкен соғыстың басталу қаупі бар. 30 жыл бұрын тікелей Ресейдің қатысуымен бұл Даулы Қарабақ шешілген болады. Ал қазір Путин мырза екі жақты да келісімге шақырып отыр, екі жақты да достыққа шақырып отыр. Яғни өзінің жерінде Әзербайжан мен Армения диаспораларына үлкен жиын, үлкен кеңес беріп жатыр. Ол жерде ешқандай қақтығыстың қажет жоқ екені, егерде Путин Арменияға көмектессе, Әзербайжан халқы Россияда көп. Ол жерде қақтығыстар орын алуы мүмкін. Бірден атылуы мүмкін әзербайжандықтар. Сондықтан да Путин бұл жерде барлығын ақылға салып отыр. Ал бізде де Әзербайжан мен Армения диаспоралары өте көп. Сондықтан біз де ол жақты бітім келісімге шақырамыз. Бәрібір қиналатын екі ел, басқа елдер ешқандай қиналмайды. Барлығы адам зардап шегуі, адам өлімі, экономикалық, басқа да жағдайдан екі ел зардап шегеді. Бұның барлығын екі ел президенті ойлануы тиіс. Бұл екі ел арасында жалпы қару мен соғыс қана емес, ақпараттық соғыстар да жүріп жатыр. Ең қауіптісі бұл әлемде ақпараттық соғыс. Өйткені көптеген елдерді осы ақпараттық соғыс арқылы жаулап алуға болады. Біздің елді де жаулап алды, мысалға Борат фильмі арқылы біздің елді қандай төмен дәрежеге түсіріп тастады. Міне, ақпараттық соғыс деген осы. Ақпараттық соғыстың арқасында көптеген елдер құрдымға кетуі мүмкін. Ал егер дәл осылай соғыс болса, онда адам шығын арқылы
өздерінің күштері арқылы жеңуі мүмкін. Даулы Қарабақ осыдан 30 жыл бұрын бір тұтанған, кейіннен тағы тұтанып, Қарабақ жерінде көптеген қақтығыстар, көптеген соғыстар орын алып жатыр. Бірақ екі елдің президенттерінің сөзін алып қарасақ, бұл жерде Қарабақта Арменияның адамдары, яғни Армения тұрғындары өте көп. Бірақ Әзірбайжан билігі бұны мойындамайды. Әзірбайжан билігі бұл ата-бабамыздан қалған жер деп қабылдап жатыр. Таулы Қарабақ әзірге шешілмейтін секілді, өйткені барлығы ақпараттық соғыстан басталды. Түркия осы Әзірбайжанға көмек беріп жатыр деген сыбыстар тарады, және сол сәттен бастап жан-жақта ақпараттық соғыс басталды. Барлығы осы ақпаратты таратып жіберді, яғни вирус сияқты таратып жіберді. Бірақ бұл жерде Ердоғанның түкке де қатысы жоқ. Қолдауына қолдайды бауырларымыз, өйткені олар Әзірбайжан біздің бір туған түркі тілдес халықтардың бірі. Сондықтан оны қорғап жатыр. Ал Арменияны басқа ел қорғауы мүмкін. Бұл жерде Түркияның істегені дұрыс, бірақ бұл жағдайды ол Түркия мойындамай отыр. Бірақ білмеймін, істеді ме, істемеді ме. Ал Армения тарапы бұны істеді деп, яғни Түркияға жауап жауып отыр. Сондықтан ақпараттық соғыс қазіргі кезде бірден өршіп, бірден дамып кетті. Біздің Қазақстанда талай осындай жерлерімізді беріп қойдық, Орынбор секілді, басқа да жерлер секілді, әлі солай дауласып немесе соғысып, ондай ешнәрсе істеп жатқан жоқ. Білмеймін неге екенін. Әзірбайжан мен Армения қазіргі кезде дәл осылай қақтығыстарын жалғастыра берсе, үлкен дүниежүзілік соғыстың 3-ші кезеңі басталуы мүмкін. Бір бәріңіз білетін бір газет бар еді ғой, осы коронавирус жайлы шығатын жайлы жазған. Сол осыдан бірнеше ай бұрын бір сурет жолдап еді ғой. Дәл осындай жағдайлар орын алуы мүмкін, дүниежүзілік соғыс, басқа да тылсым дүниелер. Сол газеттің айтқаны дәл келмесе болғаны. Бұл жерде бізге ешқандай дүниежүзілік соғыстың керегі жоқ. Сонымен достар, бүгінгі блог осымен тәмам. Сіздермен бірге болған Диас Базарбай. Арнаға жазылып видеоларға лайк баса кетіңіздер, және Ави Адикуспен мені салыстырмаңыздар. Ави Адикус менің рейтингімнен қайда жоғары адам. Ендеше сау болайық.